Өмір солай мұңайтып жылатады. Биікке кеп қайтадан құлатады. Шаршадым деп өмірге сын айтпаңыз, өмір ғой қайта көктеп бүр атады. Шыдамды бол, сынақты көтере біл, шыдамдыны Алламдан атады. Білесің ғой, себелеген жауыннан соң бұлты кетіп қайтадан күн атады. Шаршадым деп тағдырға сын айтпаңыз, қиналдым деп ата-ананы мұңайтпаңыз. Қанша жерден қиналып құласаң да, шүкір деумен өтсінші күн аптаңыз. Үміт үзбе, тәңірден не болса да, ей Аллам, сенген жанды жылатпаңыз. Жақсы адамды бұл Алла көп сынайды, қиналдым деп көз жасыңды бұлатпаңыз. Сіз сүрген өмірге де жетпеген көп, сабыр деумен өтсінші жыл аптаңыз.